аяғы ауыр болған сәттен әйел адамның организмі болашақ үлкен оқиғаға әзірленіп, өзгерістерді бастан кешіреді. Апалар жас ананың түріне қарап-ақ жүктілікті біліп жатады, өйткені ананың бетінде жүктілік бойы және одан кейінде түрлі дақтар мен сепкілдердің пайда болуы табиғи құбылыс. Жалпы бұл дақтар қалыпты жағдайда ана босанған соң қайта қалпына келе бастайды. Ал қалыпқа түсу мерзімі ұзап кетсе, қандай шара қолдану керек? Пигментациямен күрес және профилактика шаралары бойынша бізге студиямыздың қонағы Шығыс медицина орталығының косметолог маманы Ғалия Бақыт қыз айтып береді. Хош келдіңіз. Қарақат ханым. Ана мен бала осы бір керемет бағдарламаны құттықтап сізге гүл ала келдім және де онымен қоса жағы зиянсыз қолдан жасалынған сондай бір косметика бұл бальзам. Келіңіз, төрлетіңіз Ғалия ханым. Сый құрметіңізге рахмет, өте қуанышты болдым. Міндетті түрде пайдаланамын. Қазір қойып-қойып әрі қарай сұхбатымызды жалғастырайық. Сонымен бүгінгі қозғалған тақырып өзіңіз естігендей жүктілік кезіндегі немесе босанғаннан кейінгі әйелдің жалпы бетінде дақ қалады, ол енді табиғи құбылыс деп жатырмыз. Қалай күресеміз? Қандай жолдары бар? Жолдары көп. Бүгін мен сіздерге үй жағдайында кәдімгі қолда бар тоңазытқыштан табылатын заттар арқылы құтылудың жолдарын көрсетейін. Ал ол үшін бізге не керек екен? Кез келген бет күтімі беттің тазалығынан басталады. Бірінші қадам бет тазалау. Демек, бетті тазалап жуып, бетте ешқандай артық зат болмау керек. Бетті сабынмен жуған дұрыс па? Жоқ, сабынмен жууға болмайды. Сабынмен жуса бет кептіре береді. Біз білеміз, қалалық жағдайда судың қаттылығы, ауа райының әртүрлі құбылыстарға байланысты беттің клеткалары бізде көбінде құрғақтыққа бет алады. Сол жағдайда сабынмен жусақ, біз беттегі су құрамынан және де айырыламыз. Демек, беттің қазір көп қой, әртүрлі жақсы дүниелер бар, арнайы, әртүрлі бетке, әртүрлі жастарға арналған молочко дейді, жаңағы сүт болсын, гел, сұйықтықтар, бет жуу құралдары өте көп. Соның өзіңізге сәйкес келетін таңдау керексіз. Жақсы. Яғни беті майлы болатын болса, құрғақ қылатын түрін алу керек, егер құрғақ болса, керісінше майландыратын. Бұл әртүрлі бетке арналған ғой, сұйықтықтардың өзі. Соған да мән беру керек. Мысалға, егер де жалпылама айтып кетер болсақ, бет жуу құралдары туралы. Майлы бетке гел деген сәйкес келеді, құрғақ бетке молочко. Сонымен қарамастан, егер 35-40 жастан әрі қарай, бет мейлі майлы болсын, құрғақ болсын, бәріне молочко тегіс келеді. Әдетте гелге, демек сабынға да үйреніп қалған кісілеріміз бар. Ол жағдайда бірден молочкоға өтсе, бет таза жуылмағандай сезіледі. Негізінде молочко ең бетті тазалайтын, жақсы тазалайтын құралдардың бірі. Жақсы, бетті жақсылап тазалап алдық. Сіз Ғалия ханымды бірінші рет көріп тұрсыз ба? Әлде сіздің косметологыңыз ба тұрақты? Я, бұл кісі менің тұрақты косметологым. Нәтиже бар ма? Я, нәтиже көріп отырмын. Қазір енді мен ешқандай дақ көріп тұрған жоқпын. Я, босанғаным бір жыл болды, я. Екі бала босандым. Я. Сол тұрақты Ғалияның. Яғни сіз босанғаннан кейін дақтарыңыз көп болды ғой, бетте дақ? Көп болды, я. Бала көтергеннен тартып бетіме дақтар түсті. Кәдімгідей көп дақтар түсіп кетті, сосын осы Ғалияның көмегімен. Көмегімен ағарып жақсарды, я? Жақсы, олай болса, бізді тамашалап отқан барша жас аналарға кеңесіміз ретінде көрсетейік, я? Көрсетейік. Бетті тазарттық. Бірінші бет. Бетті жақсылап тазарту ол өте маңызды. Қанша жерден шаршап, кейде болады ғой енді. Қалай болғанда да бояу менен түнгі ұйқыға жатуға болмайды. Мен дұрыс айтып тұрмын ғой. Өте дұрыс айтасыз. Макияж дейміз бен жаңағы. Макияжбен ұйықтау, беттегі бояуды қалдырып ұйықтай салу, ол біріншіден жалқаулық әрине. Екіншіден ол беттің жасушаларын өлтіру. Дым тікелей жол. Сол үшін сәл қарамау керек, беттің тазалығы бірінші қадам. Өте маңызды қадам. Дұрыс. Енді сондай ақ өзіміздің де енді босанғанымызға көп бола қойған жоқ. Жалпы осы проблемамен барлығымыз негізі бетпе-бет келеміз. Менде де осы дақ болды, әлі де бар.
бірақ уақыт керек не нәрсеге, жаңағыдай түрлі осы ғалияның біраз бет күтіміне байланысты процедурасында менде болғанмын. Сондықтан да шын мәнде осынау халықтық тәсілдерменен бетті тазарту, ағарту, күтім, бет күтімі жалпы негізі өте көп жағдайда жақсы нәтижесін беріп жатады. Енді қазіргі жағдайда мысалға көп негізгі ең тиімді түрі ол жаңағы қазіргі мынау енді заманда ине укол арқылы ағартатын сұйықтықты бетке терең ине егу арқылы құйған кезде ол өзінің нәтижесін тез береді, иә? Жаңағы айтып жатамыз ғой, мезотерапия деген сияқты. Ал енді емізулі аналарға біздерге ол процедуралар рұқсат етілмейді. Яғни ол бір жылдан кейін, бір жарым жылдан кейін бастауға болады. Ал әзірше осындай сіздің түрлі жақсы тәсілдеріңізбен амалдаймыз. Иә. Жаңағы бала емізіп жатқан жағдайда, болмаса аяғы ауыр жағдайда, ондай жаңа сіз айтқан ем шаралар қолдануға болмайды. Ал үйдегі мынау жағдайлар, ол да жақсы әсерін береді, бірақ тек ақырын болады. Сол үшін сізден Төзім, сабыр. Әр күн болса да, осылай айлап, жарты жылдап істейсіз. Мінекей, міне, бала бір жасқа тұсау кесерінде уже беті жылтырап, дақ қалған жоқ. Келесі лимон шырынымен, бір аз қасық лимон шырыны кәдімгі өзіміз алып, кесіп, өзіміз сығып аламыз. Сосын сутегі тотығы 3%-тік. Сутегі тотығы бірде бір порция бойынша, бір аз қасыққа бір аз қасық. Қосамызда нандай мақта нелерменен, сүрткіштерменен сүртеміз бетті. Бұл жағы тереңдей тазартуға жатады. Бұның өзі бір ерекше ағартудың тәсілі. Осы бір тәсілдің өзі ағарту береді. Оған қоймастан біз бүгін және сіздерге маска көрсетеміз. Неке алдымен сутегі тотығымен сүртіп аламыз. Күніне неше рет істеу керек? Күніне бір рет. Ерінбесеңіздер, мен айтқан бүгінгі кеңестерімді әр күн жасайсыздар. Жақсы. Ал содан кейін сүртіп алдық, лимон сүртіп алдық. Енді бір келесі әдемі сондай бір маска дейміз ғой, дебетке арналған. Масканы неден жасаймыз? Бал. Масканы үйде бал бар ғой бәрімізде. Бал, бір аз қасық бал саламыз. Оған қоса сода бар. Әр қайсымыздың ас үйімізде сода бар. Ас содасы. Міне қызық. Иә. Сосын крахмал. Әдеттегі крахмал. Картоптың крахмалы. Араластырамыз. Енді дақ жасқа да қарамайды, беттің типтеріне де қарамайды, шыға береді. Мінекей, жаңағы араластырдық, үш ингредиент салдық. Мынандай бір қоюлау келген, осындай бір не? Қоймалжын. Болып шығады. Енді осыны жағамыз ғой бетке. Майлы болса, мысалға менің бетімде майлы, мен осындай жаға берермін. Ал егер де құрғақ бет, көбінде құрғақ бет кездеседі бізде, құрғақ беттерге не деп ойлайсыздар? Кесіше майлы құрамында заты бар дәрсемен істейміз, иә? Иә, демек ол қаймақ. Яғни бал, балға ас тұзы, крахмалды салып, араластырып, сол қоймалжыңмен беті майлы тері жақса дұрыс дейді. Ал енді егер құрғақ жағдай болса, сіздің бетіңіздің терісі құрғақ болса, онда қаймақ қосады екенбіз. Бүгіне Данар ханымыздың беті, мысалға құрғақ бет, осындай беттерге көп кездеседі ғой құрғақ беттер негізі. Мынандай қоймалжың жасадық, осыны жағамыз. Жұқа ғана. Жалпы қанша уақыттан кейін сіздің практикаңызда нәтижесін береді осындай күтімдер? Енді үш бала үш айға дейін көбінде аналарымыз ойламай жатамыз ол жағдай туралы. Оған дейін келмей жатамыз, білмей жатамыз. Үш айдан кейін, өйткені ес жиып алғаннан кейін айнаға қарап бетті көріп жатамыз ғой. Үш ай ішінде өз әсерін береді. Сол үшін босана салғаннан кейін дереу жағып бастасаңыз да болады. Үш ай ішінде негізі толық кетіп қалады. Тек қалса да өте бір білінер білінбес болып осындай жағамыз. Сіздің беттеріңізге қалай әсер етіп жатыр? Былай аштып, сондай сезім жоқ па? Жоқ. Бәрі дұрыс қой? Бәрі дұрыс, иә.
Тек болса да, жеңіл деп, мынау бал бар ғой құрамында. Сосын жылынған сезім. Енді қанша уақыт ұстаймыз? 15-20 минут ұстайсыз. 15 минут кемінде. Ұстаңыздар, ерінбеңіздер. Өздеріңізге сол бір минутты бөліңіздер. Ең бастысы, әртүрлі әсері жақсы неше түрлі жолдар бар әдеміліктің. Оның бәрінде сеніп жасау керек. Иә, жақсы ойда болу керек дейсіз ғой. Иә. Енді міне 15 минут өткеннен кейін бұны жыл сумен жуып тастаған дұрыс па, әлде салқын сумен жуамыз ба? Салқын сумен жуамыз. Масканың бәрін салқын сумен жуамыз. Сабындауға болмайды, иә? Жоқ, жай сумен осы масканың толық кеткенін, содан кейін крем жағамыз ғой, иә, бетке. Сосын крем жағамыз, өзіңізге лайықты крем жағамыз, көбінде нәр беретін питательный дейміз ғой. Ал енді тағы да бір масканың үйдегі жағдайда түрлері бар ма? Бар. Кеңес ретінде қосымша айтып кетсеңіз, тағы да үй жағдайында қандай маскалар жасаған дұрыс бетке? Тағы бір керемет маска ретінде миндаль майы. Миндаль майының өзінің ағартатын, бетке нәр беретін сондай қасиеті бар. Yeah. Керемет. Бұл енді көріп тұрсыз, бұл да табиғи өнім ғой. Сіздер қорқпайсыздар, қолдана бересіздер. 5 грамм, 10 грамм жасаңыз, демек бетке кішкене айландырып массаж дейді ғой, сондай жасасаңыз болады. Yeah. 5 грамм майға. Миндаль майы, лимон. Лимонның эфирлі майы деп аталынады. Жаңағы 5 граммға 3 тамшы лимон май, эфир майы. Yeah. Лимондікі. Және? Лимон ол ағартатын. Неге жатады? Эфир майының өзі 40-50 түрі бар, соның ішінде бірінші орында тұратын лимон ағартудың әсерін береді. Екіншісі лаванда майы. Лаванда майы деп оны қосамыз, ол ағарту бермейді бізге. Одан да 3 тамшы қосамыз, 2 тамшы қосуға да болады. 2-3 тамшыдан лаванда майы, эфир майы және бірінші қосылған миндаль майын араластырдық 2-3 тамшыдан. Сонымен бетке массаж жасаймыз ба? Иә. Массаж жасасақ та болады. Жағып қойып, кішкене жатуға да болады маска ретінде. Yeah. Ал бұл май болғандықтан массаж жасап, бетімізді кішкене әжімдеуден құтылу, бетті кішкене көтеру туралы сол жағынан да жақсы өнімге ие болуға болады. Ал лаванданы қосқанымыз, лаванда біріншіден жүйкені тыныштандырады. Онымен қоймай, лаванданың эфир майы кез келген, алдында біз қостық қой, ағарту үшін миндаль майына лимон майын қостық. Yeah. Соның роліне катализатор ретінде болады. Ғалия ханым, үлкен рахметімізді айтамыз. Әрине, әйел адам үшін өз жұбайының көз қуанышы болу үшін әдемленгеннің айыбы жоқ. Дегенмен ешқандай өзгеріс келбетімнен көрінбеуі тиіс деп те, ақша шашып, барлық әдісті қолданып, шектен шықпаған да жөн сияқты. Ең дұрысы осы екі аралықтан өзіңіздің бір ыңғайыңызға келетін әдісті таңдап алу болса керек.